Баршаңызға сәлем, құрметті тыңдармандар. Өмір өзен арнасына қош келдіңіз. Арнама тіркеліп, достарыңызбен бөлісе кетіңіз. Лайк басып, ой-пікірлеріңізді қалдыра отырыңыздар. Түнде туған ақ сарбас саулықтың қозысын енесіне теліп, еңке бергені сол еді. Шәрікгүлдің оң қабағы бүлк-бүлк тартқаны. Кейде адам дегені өзі қызық қой. Оң қабағының тартуын жақсылыққа жорып, әлденеге іште елегізіп, үміттенетіні бар. Көзінің оң қолымен сұқ саусағымен жайлап сипап, ұзағынан деп күбірледі. Аяғы жерге, тұмсығы енесіне жетпей, екі ортада салбырап қалған ақ қозы тыпырлады. Шәрікгүл сонда барып тізе бүгіп, жарықтық-ай деп қозыны енесінің бауырына салды. Қозыны ауыздандырып отырып, қиялы шарқ ұрып, алысты кезіп кетті. Пенде емес пе, әркімге өз туысы жақын. Есіне Сапардың биыл университет бітіргелі отырған інісінен бұрын әскердегі өзінің кенже бауыры түсті. Көзінің тартуын соның аман-есен оралуына жорып отыр қазір. Бұлар елден шалғай, қандай хабар болмасын, бірінші ауылдағы ағайын туысқандарға жетіп, бұларға ара қонып, асықпай келеді. Шәрікгүл өздеріне үлкен әлеммен жалғастырушы, қонағы да ұлығы да келетін жалғыз күре жолға қарап елеңдей берді. Бір тәуірі осы жолы көп күттірген жоқ. Түс ауа орталықтан келген кітапханашы қыз бір топ газет журналдармен бірге мұның қолына әдеттегіден қалыңдау хат ұстатты. Бірден таныды. Қайнысының мөрде жазуы көзге ыстық тартып барады. Қайнысы Алматыда, үлкен оқуда. Шәрікгүлдің шамалауынша биыл тамамдайтын болуы керек. Өзі Сапардан мүшел жас кіші. Сонда да шал мен кемпір Сапарға медет, шаршап шалдыққанда демеу берер қуат болсын деп атын қанат қойыпты. Шәрікгүл оны төре жігіт дейді. Төре десе дегендей ау деп қайнысының ауыл дәстүрі бойынша үлкейтіліп қабырғаға ілінген суретіне қарап кейде айтып қояды. Шашын бір жағына жыға тарайды. Иегі сәл көтере қырын қарап отырғаны келбетті көркем. Сабақтан тік түскен қыр мұрын жарасты өң береді. Бұл былтыр жіберген суреті еді. Есейіп кеткені көрініп тұр. Алдында Асқар таудай әке, сөзін жықпас аға болғаннан ба, ол Сапарға қарағанда қамсыз, шаруаға қырсыз болып өсті. Бірақ мінезі салдырлақ, төгіп шашпа жомарттығы тағы бар. Әрі жиын тойға үйір. Осы әдеті өзіне үйлесімді де еді. Мектеп бітірген соң аудандық газетте 2 жыл жұмыс істеп, оқуға аттанды. Оқуы жазушы дейме, тілші дейме оқуы көрінеді. Әйтеуір жаман оқу емес екенін Шәрікгүл біледі. Конвертті қысып ұстаған күйде қабалақтап үйге жүгірді. Қысып ұстамаса, жақсы хабары конверттен шығып, тұра қашатындай көреді. Дулаттың көкесі, Дулаттың көкесі, төре жігіттен хат келді ғой, басыңды көтерші. Үйді басына көтере самбырлай кірді. Ау, Сапар орнынан созыла тұрып, кеудесін көтеріп отырды. Оның түскі шайға келгені еді. Шәрікгүлдің шайы қайнағанша көз шырымын ала тұрайын деп қисайған. Көзі ілінгені сол еді, келіншегінің көкесі десе көкесі деген түбі түскен шелектей даңғырлаған даусыны оянбасына қоймады. Әшейінде, әй, неге сонша желіктің деп зекіп тастар еді. Қанаттан хат келді деген соң көңілденіп жадырай түсті. Інісінің атын естігенде көкірегі сағыныштан сырқырағандай болды да, бір нәзік нұр құйылғандай жайдарылана сала берді. Оны биыл жиі ойлайтын болып жүр. Оқу бітіретіні көңіліне көп демеу. Келіп ауданға жақсы қызметке орналасса, бір жағыма шықса деп көксейді. Қойдан қажыған талған шақта осы ой қуат береді. Әлгінде ғана ат соғып, ауыр татқан бойын жеңілденіп кеткендей, өзін тып-тың сезініп қалды. Демала алмай оянғанына өкінген жоқ. Шәрікгүл о бастан күйеуінің алдына шығып көрген жан емес. Хатында сол үйде болған кезде келгеніне қуанды. Шаршап жүреді, көңілі көтеріліп, сергіп қалатын болды деп қуанды ғой Шәрікгүл. Хатты күйеуіне ұстатып, өзі жанына жүрелеп отырды. Сапар қара суықтан жарылып кеткен бір тыйған саусақтарымен конвертті ебедейсіз ашып, ішінен 4 бет хатты алып, аударысып қарап шықты. Асықпай, баппен оқуға кірісті. Кей тұсында не дейді деп қойып, қайта оқиды. Ой күшік, бұл да қатын алуға жарап қалған екен ғой деп күңкілдеп күліп алады. Шәрікгүл еш нәрсе ұқпады. Сонда да бөлмеді.
Сапар хатты оқып бола беріп, ойбай бәйбіше, тойға дайындал, қайының үйленетін көрінеді, деп көңілдене әдетімен келіншегінің иығына ап-ауыр қолын арта салды. Бұл оның шын қуанғаны еді. Рас па? Міне жазыпты ғой, сенбесең өзің оқышы. Шәрікгүл хатты қолына алып, Сапар құсап абдырай дауыстап, бір келкі ырғақпен түсінікті етіп оқып шықты. Хатында Қанат барлық жағдайды түсінікті етіп ақ жазыпты. Оқу аяқталып қалды. Жасым болса 25-тен кетіп барады. Енді үйленуге рұқсат беріңіздер депті. Келін сол жақтың қызы көрінеді. Өзімен бірге бітіргенге ұқсайды. Алматыдағы жора жолдастарына бір үлкен той өткізгісі келеді екен. Сабақ аяқталған соң келіндеріңізді алып ауылға барамын. Ондағы ел жұртқа той өзім барған соң жасалар. Алдымен Алматыдағы жолдастар тарап кетпей тұрғанда осы көктемнен қалдырмай өткізсек дейді. Ағасы мен жеңгесіне, өздеріңіз келіп тойдың бас қасында болмасаңыздар болмайды деп аяқтапты. Шақыру билеттерін қоса салып жіберген екен. Бұған Сапар мен Шәрікгүл қуанбағанда қайтсын. Біліп едім-ау, деп мақтанып қойды Шәрікгүл. Көзімнің тартуы бір бөлек еді бүгін. Сезгенмін ғой бір жақсы нәрсені. Сәуекейлігіңді қоя тұр. Шайыңды жаса. Морт кететін томырақ әдетіне басып, қабағын түйе айтты. Ой байғұс-ау, жалғыз ініңнің үйленейін деп жатқанда, қуанышыңның жеткен жері осы ма? Шәрікгүл күйеуінің сөзін жақтырмай, іштей әлгіні ойласа да, ширақ жүріп дастархан жайды. Жоқ, оның қуанышының жеткен жері бұл емес. Шайды көңілдене отырып, ұзақ сораптап ішті. Ыстық шайды ұрттай отырып, алдағы той қамы туралы екеуі кезек-кезек сөйлеп, таусылмас әңгімеге көшті. Мұндай әңгімеде сирек. Қонақ келгенде, әйтпесе Сапар не Шәрікгүл орталыққа туыстарға барып қайтқаннан кейін осылай бір еркін көселе екеуі де ықыластанып әңгімелесуші еді. Бүгінде ерекше ыстық әңгімеге берілді. Отбасының көңіл әңгімесінен бөлек көптен күтіп жүрген жақсы ниет келін түсіру. Алдағы той қамы арқау болып отыр. Шәрікгүл әбдіре түбіндегі төре жігітке деп сақтап жүрген женттен опырып ортаға қойды. Сапар женттен май қасықпен тасап қойып, шайдан асықпай ұрттайды. Олардың көп қиналып, басын ашып шеше алмай отырғаны отар, төл уақыты. Қыстағы еңбектің нәтижесін көрсетерде осы шақ. Әлде тойды бір-екі ай кейінге де тұр деп айтсақ па екен деп оқталды. Бірақ бұл райларынан тез қайтты. Қой Дулаттың көкесі, құдалар жағы ақша таппай жатыр деп ойлап қалар. Иә, танымайтын жекжат біздің мұнда қойдан шыға алмай отырғанымызды қайдан білсін? Ойласа ойлар, төре жігіттің сағын сындырмайық, бір амалын қарастыр. Ертесіне ертемен қойды өріске шығарып беріп, Шәрікгүлді тастады да Сапар орталыққа кетті. Жол бойы басқармаға айтар сөзін ойын сабақтаумен болды. Бұл барғанда кеңсе жаңа ашылған екен. Бастық орнында. Сапарды көргенде бірінші сұрағаны отар қалай, аманшылық па болды. Сапар отардың амандығын, төлдің бет алысы жаман емес екенігін, жалғыз інісінің үйленетінін, соған бармағын шорғақ тілмен үстемелей баяндап шықты. Орныңа 10 күнге адам беруін сұрады. Бастық көп ойланды. Қанат бәріміздің де жақсы көретіні ініміз. Оның оқу бітіретіндігіне, бір басы екеу болатындығына қуанамыз. Бірақ отағасы, сіздің отардың өзіңіздей бағатын адам жоқ. Тойды кейінге өткізіңіздер, не басқа амалын табыңыздар. Оның үстіне бастық күлімдеп Сапарға бағдарлай қарады. Орден, медаль деген нәрселер бар. Төлді жақсы алсаңыз, сізді соның біреуіне ұсынам ба деген ойдамыз. Бастық осы сөзім ұнаған шығар дегендей лекіп күліп алды. Осылай, сәке, төлден анау Нұркелді шалмен кем түспесеңіз. Әй, ол дағы қасқыр ғой. Бастық басын шайқады. Кеше барып қайтып едім. Осы 10 күндікте туғандары кілең егіз екен. Биылда алдына жан салмас. Сапарды қайрай түскісі келіп, жорта айтқанын сездірмеді. Сапардың көңілі шым ете қалды. Бүгін Сақпанға жоғарғы сынып оқушылар барады. Оларға өзіңіз басшылық жасап, үйретпесеңіз балаларға сенуге бола ма? Сөйтіңіз, сәке. Сапардың орталықтан жабырқау, қапалы оралғанын Шәрікгүл бірден сезді. Тез шайын дайындап, киімін шешісіп,
бәйеке бола қалды. Ондайда Сапардың тез жадырайтынын біледі. Төрге сылқ отыра кеткен соң барып тілге келді. Болша, тамағың бар ма еді? Тілге келгені, түнергені болмаса, жуарға жоқ. Жел көтерілгенде ақша бұлттай ашуының селдірей бастағаны, қой үстін қатқан күрең шайдан 2-3 шыны ішкен соң қабағы ашылғандай болды. Сонда барып Шәріпкүл суыртпақтап сөзге тартты. Бастық не деді? Не деуші еді? Орныңа адам жоқ дейді. Шәріпкүл енді күйеуінің көңілін орнықтырар сөйледі. Орныңа адам тастағанмен атақ абыройы өзіңе келмеген соң өзіңдей қайдан қарасын? Мен де соны ойлап отырмын. Ол кенеттен көңілденіп күрт жадырады. Шұғыл шешімге келген жайы бар. Бұл тойға сен бар бәйбіше? Не шауа, мен ауылдағы тойдың әкесін танытып, бел ортасында боламын емес пе? Сөйт, қайныңның тойын өз қолыңмен өткізіп кел. Оған сенен жақын адам жоқ. Мен өткен жылы отпускіде Алматыны көрдім ғой. Қайныңның арқасында сен де көріп кел. Мына қара домалақтар. Ол көзімен төмен шүкпір-шүкпір отырған балақайлардың нұсқады. Адам болып Алматыда той жасаған қашан? Қой олай деме көкесі. Ертең ағайлы дулатыңның өзі 6-шы сыныпқа келіп қалған жоқ па? Шәріпкүлдің күн қаққан жүзіне қызғылт рең жүгіріп, қуаныштай жадырап, жайнап шыға келді. Шәй ішіліп болған Сапардың маңдайынан тері сүртіп, ілгері қарай шегініп отырды. Орнынан тұрып келсе, әңгіменің шырқы бұзылатындай. Әй, осы сен білдің бе? Қаладан өтетін тойға қанша қаржы керек екен? Сапар осыны айтып, қалтасына сіріңке шығарды. Қорабынан жіңішке талсындырып, тісін шұқи отырып, өзі де ойланды. Қанша керек екен? Өткен жиналыста Сәлім қожаның қанипасын көрдім. Олардың тұңғышы да былтыр оқуға түсе салып үйленген екен. Тойды сонда Алматыда өткізген көрінеді. 1000-дай кетті деп тұрды ғой. Кім білет, Қанипа өзі есіп сөйлегенді ұнатушы еді. Қосыңқырап та жіберген шығар. Ол қосса, мен де қостым. Сен 1,5 мың алып бар. Балалар қысылмай, еркін жұмсасын. Келін балаға таза бұлды иіс деушім еді, сондай көйлек әпер. Ол жағын өзің менен жақсы білесің ғой. Шәріпкүл қалаға жүрер алдында 3 күн жиналды. Шайыңды қайнатып берсе де деп Сапардың жанына 7 жасар қызын ғана қалдырды да 2 кішкентайын жақын жерде тұратын шешесіне апарып тастады. Қайтарында жолай орталыққа соғып интернатта оқып жатқан 3 баласына бара келді. Алматыға тойға жүретінін айтып, балалардың мұқтаж болып жүрген кітап қағаздарын бір параққа жазып алды. Сол жақтан алайық. Осы 3 күн Сапарға кейін шегін оқытумен болды. Қалтаңа мұқият бол. Дан бастап қай жерде қалай жұмсау керектігіне дейін топшылап үйретті. Әйелдік жасап, ақшаға тарлық етпе. Қайныңның өзінің еркі білсін. Бүгінгі балаларға қай қажетін, не керегін сен қайдан білесің? Алматыда дүние көп. Қызықпа. Бір сабақ ине жіп алма. Жетпейді десе балалар телеграм салғыз. Тауып беремін. Мұндайда сенікі дұрыс демесе болмайтын еді. Жақсы, мақұл, ұқтым деп қосап қояды. Осы ауылдың Алматыда оқып жатқан балаларын тұтас шақырт. Қалып қоймасын. Оқуға әлгі тапал сары аты кім еді? Сол Бұлғары да кетіпті деген. Оны да тауып шақырғын. Сапар дүниедей болып інісінің тойын жасағанда айтуға жарымапты деп жүрмесін. Ең мықты деген Алматы рестораны бар. Қайда шықса сонда шықсын. Тойды сонда өткізіңдер. Күйеуінің айтқандарын көкейіне құйып алған Шәріпкүл Алматыға көңілді аттанды.